2 миллионға жуық оқушы бір мезгілде асық ойнады. Бүгін ел бойынша ерекше челлендж өтті. Алтын сақа ұлттық ойыны елдегі білім беретін 7000 ұйымда бір уақытта ұйымдастырылды. Оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаев Астанадағы нөмірі 85-ші мектеп-лицейіне барып оқушыларға қолдау білдірді. Жеткіншектермен бірге асық атты. Бұл бастама барлық оқушы мен мұғалімді біріктіруге, ұлттық рухты күшейтуге бағытталған. Біз жас ұрпақты нағыз патриот ретінде тәрбиелеуіміз керек деді министр. Жалпы ведомство арнайы бағдарлама әзірлеген 494 өнер деп аталған ұлттық мәдени ағартушылық жобасы аясында осындай шаралар өтіп тұрады. Оқу ағарту министрлігі тарапынан осы 494 өнер 9 айға 9 іс-шара деген бастама бастау алған. Ол биыл екінші жыл өзі өңірлерде жасалынып жатыр. Біртас тәрбие бағдарламасын әзірлеп 42 айынан бастап барлық білім беру мекемелеріне балабақша, мектеп, колледжге енгізілді. Міне осы біртас тәрбие бағдарламасының аясында, міне қазір бүгінгі челлендждің де осы 490-ның екінші 90-ында жасалмаған дүние бұл алтын сақа. Алтын сақа челленджді ол бір мезетте бір күн, яғни бүгінгі 17-ші қараша күні барлық республика бойынша мектептерде қазір жалғасын тауып жатыр.